Ұлттық арна көрерменін тағы бір ерекше тележобамен қуантпақшы. Інжу Маржан бағдарламасы ғасырдан ғасырға жалғасқан қазақтың дәстүрлі ән-күй өнерін дәріптейді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған өнер майталмандары бас қосқан жобаның түсірілім жұмыстары Алматы қаласында ұйымдастырылған. Бұл жобаның басты мақсаты ұлттық өнерімізді ұлықтау, ең бастысы. Және де аймақта жүрген біраз әншілерді осында республикалық арна арқылы, өзіміздің ұлттық арна арқылы бүкіл исі қазаққа таныстыру. Халық құлағына әлі жетіңкіремеген, ұмытыла бастаған әндерді шығарсақ па деген ниет. Бұл енді қанша дегенмен 300-дей шығарма орындалады, оның бәрі жаңа ән деп айтуға келмейміз, бірақ дегенмен де ішінара сол бір халықтың арасы шыққан інжу маржандар теріп қарасып көрсек дейміз. Ән күй теріме толғау жанрында негізгі ерекшелігіміз сол. Бағдарламада әр аймақтан жиналған 200-ге жуық өнерпаз ән мен жырдан шашу шашады. Жобаға қатысушылар алдымен орындайтын шығармасының тарихына тоқталып өтеді. Әр туындының тарихы мен орындаушының шеберлігі ұштасып, көрерменді ерекше әсерге бөлейтіні сөзсіз. Жалпы бұл өңірге бөліп қараған өте дұрыс деп ойлаймын. Өйткені біз бір ғана арқаны мектебін алатын болсақ, немесе бір ғана батыс мектебін алатын болсақ, жалпы батыс мектебінің өзі жаңағы Орал өңірінің айтуы жаңағы ерекшелігі басқаша. Атырау өңірінікі, тіпті Ақтау, Маңғыстау өңірінің жаңағы әндері де бөлек, орындау ерекшелігі де бөлек. Қазақ халқының жан жүрегі ұлттық музыкасы. Құдайберген Жұбановтың сөзі бар. Қазақ халқын, қазақтың тарихын білгің келсе, қазақтың музыкасын зерттеу керек деген. Сондықтан біздің осы тарихымыз, біздің ұлттық музыкамызды сайрап жатыр. Сондықтан осы ұлттық музыкамыз тұрғанақта қазақ халқы мәңгі жасай береді, тәуелсіздігінің тұғыры одан сайын биіктей береді. Дәстүрлі өнердің өкілдері домбырада ғана емес, қобыз, жетіген, саз сырнай, баян сияқты музыкалық аспаптардың сүйемелдеуімен ән шырқайды. Бұл да жобаның бір ерекшелігі. Қазақ өнерінің інжу маржанын жақын күндері ұлттық арна эфирінен тамашалай аласыздар.